Арыс қаласында есірткі тасыған ер адам ұсталды. Алматы тұрғыны көлік саудалауға барып пышаққа түсті. Ал Ақтауда жаяу жүргіншілер жолындағы баланы көліп қағып кете жаздады. Маңғыстаулық полицейлер 70 автобусты айып тұраққа қойды. Осы және өзге де ақпараттар оқыс оқиға айдарында. Арыс қаласында есірткі тасымалымен айналысқан ер адам ұсталды. Тінту кезінде салмағы 1,5 келіден астам марихуана тәркіленді. Күдікті қамауға алынып, сараптама тағайындалды. Оның есірткіні қайдан алғаны тексеріліп жатыр. Жалпы жыл басынан бері Түркістан өңірінде есірткі бизнесіне қатысты 162 дерек тіркелді. Алматы облысында көлік сатып алуға барған адам жарақат алды. Оқиға есі келді мекенде болды. Жараланған 33 жастағы ер адам жапондық машинаны 10 миллион теңгеге саудалаған. Келіссөз соңы кикілжіңге ұласады. 22 жасар қала тұрғыны жәбірленушінің ту сыртына пышақ сұғып, оқиға орнынан қашып кеткен. Жедел іздестіру кезінде күдікті қолға түсті. Осы дерек бойынша қылмыстық іс қозғалды. Ақтауда жаяу жүргіншілер жолында баланы көлік қағып кете жаздады. Анасы баласын құтқарып үлгерген. Toyota Prado тізгіндеген келіншек оқиға орнынан ізін суытқан. Арыз негізінде полиция тәртіп бұзған қала тұрғынына заңның 2 бабы бойынша хаттама толтырды. Көлігі айып тұраққа жабылды. Шығыс Қазақстан облысы Үлкен Бөкен ауылының 60 жастағы тұрғыны ұрлық жасағаны үшін заң алдында жауап береді. Өрісте жайылған сиырды жеңіл көлікке салып алған ер адамды полиция ұстады. Күдікті өз кінәсін мойнына алды. Қылмыстық кодекстің 189-шы бабымен сотқа дейінгі тергеу жалғасып жатыр. Маңғыстаулық полицейлер 70 қоғамдық көлікті айып тұраққа жапты. Аймақта 4-13 қазан аралығында өткен автобус жедел алдын алу шарасының нәтижесі осындай. Техникалық ақау бар көлік құралын рейске шығарған 27 автопарктің өкілдеріне әкімшілік шара қолданылды. Сондай-ақ ереже бұзған 1512 автобус жүргізушісі әртүрлі мөлшерде айыппұлдар қалады. Павлодардың өнеркәсіптік аймағына жиналған 90 тонна шөп отқа оранды. Құтқарушылар тілсіз жаумен 20 сағат арпалысып, таңғы 8 шамасында өшірді. Зардап шеккендер жоқ. Өрттің шығу себебімен шығын көлемі анықталып жатыр.